Кайтадан түрмеге жол жок. Таяуда облыстық ішкі істер департаментінің жаңадан құрылған жергілікті полиция қызметінің инспекторлары бұрын сотталған азаматтарды тексеруге шықты. Мұндағы мақсат түрмеде жазасын өтеп келгендердің қайтадан қылмысқа баруына жол бермеу және мұндай келеңсіздіктің алдын алу. Бұл ауқымды іс-шараға облыстық ішкі істер департаментінің 1000-нан аса қызметкері жұмылдырылды. İş-şara barısında 8045 tulga mekenjayı boyunca tekserildi. Oların turmus tirşiligine mән berildi. Olarmen profilaktikalık suhbattasu jumıstarı jürgizildi. Odan bölek işkiler esebine hukuk buzuruşlukka beyim degen 788 tulga esepke alındı. Polisiya kızmetkeleri sottu bolgan azamattarın tek üylerine barıp tekserip kana koygan jok, jergilikti polisiya bölümüne işkiler ister organında tirkeude turatın azamattardı şakırıp алдын алу және түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Мұндағы мақсат олардың қайтадан қылмыс жасауына жол бермеу. Тек полиция қызметкерлері ғана емес, қоғамдық маңызы бар мұндай іс-шараға жергілікті тұрғындар да қатысқан. Жедел профилактика іс-шараға барлығы 1085 қызметкер жұмылдырылды. Одан бөлек бұл іс-шараға тұрғындар, жұртшылық кеңінен тартылды. Облыс көлемінде өтіп жатқан осы іс-шара барысында полиция қызметкерлері 1000-ға жуық азаматтың саусақ іздерін алып, оның 800-ге жуығын ішкі істер департаментіне арнайы есепке тіркеді. Мұндай сақтандыру шаралары алдағы уақытта да жалғасады дейді жергілікті полиция қызметінің инспекторлары. Таяуда түн ішінде Шымкентте ірі жол көлік оқиғасы тіркелді. Жол апаты Темірлан тасжолының бойында Жаңа шахар шағын ауданының маңында орын алған. Мұнда ВАЗ, Volkswagen және Toyota көліктері соғысып қалады. Үш автокөлікте бір бағытта Темірлан тасжолының бойымен Мангелдин көшесі жақтан шығып, Республика даңғылына қарай бет алған. Сөйтіп куәгерлердің айтуынша, өз бетімен кетіп бара жатқан ВАЗ көлігінің оң жағынан екінші бағыттағы көшеден белгісіз бір көлік шыға келіпті. Сөйтіп ВАЗды қысып, өзі қашып кеткен. Ол көлікпен соғыспаймын деген ВАЗдың жүргізушісі Көлігін бұрмақ болғанда рөлді басқара алмай қалып, жолдың шетіндегі бөгетке соғысқан. Одан кейін екпінін тоқтатпаған күйі алдында кетіп бара жатқан Volkswagen көлігін соғады. Өз кезегінде қызыл Passat ең алда кетіп бара жатқан Toyota-ның артынан соққан. Осы жол апатының кесірінен ВАЗ көлігінің жүргізушісі мен ішіндегі жолаушысы ауруханаға жеткізілді. Passat көлігінің жүргізушісі жарақат алып, оны да жедел жәрдем дәрігерлері ауруханаға алып кеткен. Оған қоса үш көлікке де едәуір материалдық шығын келді. Әсіресе ВАЗ көлігі қатты қираған. Қазір оқиғаның нақты неден болғанын және қай жүргізушінің кінәлі екенін полиция қызметінің анықтаушылары тексеріп жатыр. Тағы бір жол апаты Республика даңғылы мен Шамши Қалдаяқов көшесінің қиылысында орын алған. Мұнда Toyota және Opel көліктері соғысып қалды. Пикап көлігі жүргізушісінің айтуынша, ол Республика даңғылының бойымен келіп, Шамши Қалдаяқов көшесімен қиылысқан жерден кері қарай бұрылмақ болған сол кезде Opel көлігі артынан келіп соқты дейді. Мен бұрылдым, өз полосама түстім. Opel автокөлігі мына жақтан қызылға өтіп кеп, артынан ұрды. Қатты үлкен скоростьпен келді. Абырой болғанда бұл жол көлік оқиғасының салдарынан адамдар зардап шеккен жоқ. Дегенмен көліктерге біраз материалдық шығын келді. Әсіресе Opel көлігінің тұмсығы қатты қираған. Қазір полиция қызметкерлері бұл жерде де қай азаматтың кінәлі екенін анықтап жатыр.